Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Пенсияға шыққан 4-5 айдың арасында Нұрханның өзгерін керегенін әйелі іштей сезіп жүр. Бұрынғыдай емес, күрт жуастағандай. 25 жылды әскери қызметте одан бергі уақытта милиция саласында өткізгені тап-тыйнақ жинақтылыққа, бетін, жүзін бар демейтін тұрақшылдыққа дағдыландырған. Өткір көздері жалт өткенде, алғаш көрген кісі де дереу бойын жиып, қыпылықтайтын. Нұрханға батылы жетіп жалған сөйлейтіндер, бұл аймақта кемде кем. Сары мотоциклне мініп, совхоздың бұрыш-бұрышын аралап. Мықтымсыған бұзықтылардың оның алдында құрдай жорғалатыны бар еді. Ұры қарыны бір қарағаннан айна қатесі шымыртып, соңынан ергізіп жүре беретін. Еңгезердей түр тұлғасына өрлігі қосылып, былайғырақ еңсесін басын қырайтын иықтыққа ертеден мұқшандаған. Сол сес пен сұстылықтың қазір қайда жоғалғаны белгісіз, бір түрлі пәс, қабағы салыңқы. Бұдан да сол жұмысы жақсы еді, пақырдың түнерген түрі құрсын. Ғайни қабағының астымен күйеуінің сәл қимылын қалт жібермей кесек-кесек ет турап жатыр. Шұжық дайындауға бөлген майды қайда қойғаны есіне түспей жан жағына аптырап, тінтіді. Сенекте екен ғой, әй Нұрхан, әкеле, түтініктеніп, манадан мылтығын тазалаған Нұрхан, жақтырмағандай, бұрыл қарап, қайтадан төмен шықшиып, әйелінің өтінішіне құлақ аспағандай, қолдарына пышақтың, жалаңдаған жүзін жайсыз тиген суық еттің майын жалма-жан табаққа тастай салды. Адыра қалғыр, алақанымды қарып жіберді ғой, тек маған керек пе, әй осының бәрі. Жауап бермей түгілі, мойнын да бұрмады Нұрхан. Ынта зейіні тізесіндегі мылтықта, шұғыл қажеттігіндей, әрлі-берлі аударыла ақматамен әлсін-әлсін сүрткілі бәлек. Даусын зілендіргенімен бұнысынан ешкім назар аудармаған соң, ғайни күйбің шаруасын жалғастырып, шектерді айналдыра бастады. Ақпанның шыңылтыр аязы, терезелердің бос әйнегін қалың қыраумен өрнектеп, адуын желі сыртқа, құшақ-құшақ бу қабаттаса көшіп кірді. Ұзақты күн бір-біріне зер салмаған Нұрхан мен ғайнидің көздері жылы ұшырай, енді ғана жүздескендей. Қар жабысқан жағасын сіліккен саятқа тағатсыздана жалт бұрылысты. Не жаңалық? Иә, не жаңалық? Әке-шешесінің жарыса қойған сұрағын елемеген саят төрге озды. Айтсаңызшы, ғайнидің тамағы құрғады. Жолай соғуға үлгермедім, бүгін хабарласқан жоқпын. Әлі телефон бар ғой, өздерің білсеңдерші. Нұрханды әрі кінәлай, әрі асықтырғандай, телефон мен екі ортағы алма кезек жалтақтаған ғайнидің төзімімен таусылған еді. Өзімақ барып қайтайыншы, бүйткен білімдерің де, жұмыстарың да. Кенеттен әлдекімнің тарсылдатқаны естілді. Оқыс түрегелгенде, белі кілтізіле шаншыған ғайни демін ішіне бүгіп, келінің перзентханаға әкеткелі, сәл тарсылға жүрегі алып ұшқан әдет тауыпты. Міне, 7-ші тәулік, сабырдың да шегі бар ғой, жаңалықты күте-күте тіпті бір-бірін жалықтырғандай. Таңертеңнен Нұрхан екеуінің тұнжырап сілерлері, сіркелері су көтермей отырғанда, сондықтан күндіз-түні сыптырға алаңдай-алаңдай қатты шаршап қапты. Ғайнидің тізелері дірілдей жөнелді. Ар жақтан есіктің тұтқасы қашан тартылған жәрең шылдады. Сүйінші, Нұреке сүйінші апай. Ғайнидің буындары босап, еденге отыра кетті. Жүзі жұмсарып сала берген Нұрхан, аядай бөлмені әрлі бері алдымдады. Екі езуі құлағында, саят жымың-жымың. Дайын, сүйіншің, дайын, жоғары шық. Тынысымызды кеңейттің ғой шырақ. Апыл-ғыпыл тұрып ғайни дастарханның қамын жасады. Қуырдақ дайындалып, көршілер жиналып, әп-сәтте үйдің іші думанға бөленді. Қақаған қыз үй ішіндегі жайма шуақ шашқандай болды. Әйелдердің
Самбырласқан ортасынан елеусіздеу сытылып түкпірдегі бөлмеге енген Нұрханның жақсы хабардан жанары жасаурады. Осыдан 7 жыл бұрын автомобиль апатынан қаза тапқан үлкен ұлын есіне түсірді. 25 басында 12-де бір күлі ашылмай қиылған қайран қыршын сенің орның толар ма? Бірақ жарық дүниеге талпынған немерең бар енді. Азаматың, ұрпағың бар жалғасар. Саятының солардың аманаттағын тілеумен қатар әр қашанда тіпті қуаныш үстінде де сені. Мұратым, қуатым, ойламай тұра алмаспын. Пошымның бөлекті шіркін қияға шелген бүркіттей. Тал бойың тұнған өжеттік еді. Қайтейін маңдайыма сыймадың, дейді сарбазым қыраным деп баласын. Оңаша сәтті пайдаланған Нұрхан аяқ асты тұтанған толқынстын титтей де тежеген жоқ. Армиялық міндетін өтеген, өзінің ізін қуып, Алматыдағы милиция мектебін аяқтаған, қызметіне орналасқан жылы енді-енді үйленгелі жүргенде үзілді-ау, жас ғұмыры саяты, о кезде 13-ке толған. Мектепке оқитын. Айтып-айтпай не керек? Қаусатып кетті ғой мұратының мезгілсіз солғаны. Сорлы шешенің белі шойырылып жылай-жылай сүйекпен ғана кетер дертке шалдыққан. Кеудесінде жаны әншейін. Бұл дүниеге жеткізгеніне де ризашылық тағдырған. Онреке, сіз не ақ мұнда жалғызсыз? Әйелдердің бірі есіктен батылсыз дауыс қалады. Қайнараға келді. Нұрхан залға беттеді. Қатын қалаштың үндері сабырласып сәл тынышталды. Қайнар мұның қолын қысып құттықтады. Кішкентайдың бауы берік болсын, атын қалай қоясыңдар? Әлде ойлаған жоқсыңдар ма? Сәкен деп атаймыз. Нұрханның аузынан шыққан сөздері өзгелерді лезде іліп әкетті. Дұрыс, Сәкентей әнді сәнді сүйсін. Өнерлі жігерлі болсын, басына бақ қонсын. Қордаққа тойып шайға қанған әйелдер стол басынан ығысып Нұрхан мен Қайнар жеке қалды. Әй, сендер шұжық жасауға көмектесіңдер, сыртқа ыңғайланғандарың, бірен сараны ғайнедің өтінішіне кідіріңкірей кері қайтты. Шілдехана мен соғымнан бір құтылыңыз, апа деді біреуі. Неге ретімен шақырады ғой? Соғымдарыңыз жақсы екен, қазышы неше елі, мына шегіңіз жетпейді апа. Майы көбірек, етінен қосқан жөн. Дөңгелене жайғасқан келіншектер мәре сәре ғайнидің о жағынан да бұ жағынан да жүгіріп шаруаға қызыл араласқан. Қолдар мен ауыздары жарыса қимылдайды. Жұрттың бәрі соғым сойып жатқанда туғанын қарай көр Сәкеннің. Бай болады. Ақпанда туған ұлдар шымыр өседі. Аман болсын әйтеуір. Иә, соны айтыңдар. Қарақтарым, ниеттеріңе рахмет. Бәріңе де тілегім немере сүйіңдер. Ғайни тебірене сөйлейді, маңдайы жіпсіп, әсерлі хал кешкендей. Талайдан мазасын ұрлаған күдіктен сейіліп, көңілі енді жай тауып отыр. Мынау дүбірлі сәтті күткен қай заман, өзі теңдестермен немере сүйгені бұлай кейбіреулері шөбереден дәмелі. Бәрі де бақытқа байланысты шығар, мұның маңдайына әуелден қиындау ғұмыр жазылыпты ғой. Жазмыстан озмыс жоқ. Осы бергеніңе, осы күнді көргеніне тәубе. Апа, енді не істейік? Шұжықтарды таустық. Ә, аяқ табақтарды жуа салайық. Еденді де сүртіп алған жөн. Ұсақ түйек біраз шаруаны тындырған келіншектерді ғайни қайтадан дастарханға шақырып. Келіңдер ей, Саят, Мұрат бәрінде. Ғайнидің бұл жылмас әдеті ғой. Мейлі дүкенде, мейлі қорада, көршінің үйінде ме, бәрібір басқаларға қосып, Мұратын да күніне неше мәрте шақырып жүргені. Алда-жалда қасындағылардан естісе діңкесі құрып, жүдеп, жадайы, ал өзі атап, елденге жылап сықтайды. Сол сырын білетін әйелдер үн-түнсіз асқа жақындады. Әлде бірі шіркін. Шіркін Мұрат дей бергенде екінші санынан шымшылап кілт тоқтатады. Сөзді басқа жүйеге бұрып жібереді. Тұсауын мен кескенмін. Бет әлпетінің әжімдері тартылыңқырап, жүзі жадыраған ғайни бұл сөздерге назар салмаған. Құлағы соңғы кезде шала естиді. Ыстық сорпаны қайсың апарасыңдар деді темір плитаның үстінде қайнаған қазанды иегімен ұсқап. Әй, Саят, қайдасың? Біз барамыз. Саят, өзі білсін, бірге еремдесе. Апа, апа, әзірге хош. Саят, біз кеттік. Ұлым деп айтуға мына үлкендерден
қайымсыған. Жақсы, Сәкеннің туған күнін ұмытпайын. Ұмытпайтын болайық. Апа, жыл сайын осы мезгілде маңызды есімізге аламыз. Қуаныштан айырмасын Құдайым. Ғайни естілер естілмес күбірледі. Көз алдындағы қағаздағы жазуды танымағандай, баланың туу туралы куәлігін олай да былай аударды. Әй, бүлдіріпті ғой мыналар. Нұрхан ышқына тіл қатты. Сонда-сонда менімен санаспағандар-ау. Өздері өсіп, өздері адам болған-ау. Ә, өңкей, дүнгенге бүтеуінде пермелер. Ой, мыналарың не? Нұрханның тасталған ашуланғаннан әйелі қапелімде тұғықпады. Құшағына қысқан немересінің бет әлпетіне қарап та үлгермеген. Ұлы мен келіні сыртқа киімдерін әлі шешпеген. Ойларында түк жоқ. Мұны несіне көрсетіп тұрсың? Мә, ал, Нұрхан куәлікті саят жаққа лақтырды. Көрінбеңдер көзіме. Өзіңде, өзіңде. Қалбақтаған ғайни екі ортада не болғанына мән бермеген. Немересін айналып толғана күйеуіне ұсынды. Нұрханның күреніткен ыза қысқан жүзін лезде жылтар деп сенген мынау бейкіні нәресте. Қандай айбатты десе дағы, жас баланың алдында ең мейірімді жан екені өзіне белгілі. Әкет әрі, көрмеймін де қарамаймын да. Нұрханның сөзі айналасындағыларды қатты шошытты. Әсіресе ғайнидің жүрегін осы бөткендей қалтырап кетті. Даусы жарық шықтанып әрең естілді. Ниетің құрғыр. Солау, не оттап тұрсың, әлде есіңнен адастың ба? Өзіңнен саумысың, көптен күткен бақытыңды. Сорлау, дәтің барып қалай айтасың, не боп қалды сонша? Не болғанын сұрау өздерінен. Кілт бұрылып, Нұрхан немересіне назар аудармастан бөлмесіне кіріп кетті. Саят пен Баян бір-біріне тұнжырай қарасып үнсіз қалды. Екі жаққа жалбарына жаутаңдап, аналарының аянышты кейпінен қашқақтап бастарын төмен түсірді. Мұнысы не дегендей, жыламсыраған Баян Саятқа қарады да әлдеген уақытта. Саяттың жанары ұстатар емес ешкімге, әлдеқайда мағынасыз тесіліп демі тарыла күрсінді. Әкесін мұншалықты ыза кернер демеген, келіншегінің өтінішін жерге тастамай, самат қояйық есімін деп, қиылғасын документке солай жаздырған. Үйдегі болған әңгіме туралы тіс жармай дереу келсе салғанына енді өкініп тұр. Немересін ұлы мен келіннің өз қалауларымен атағанына ғайни да тіксініп жақтырмағанын аңғартып алды. Әке тілегінің аяғасты қалғанын жаны ауыртты. Бұл шаңырақта Нұрханның айтылғаны қалайда орындалмай тынбайтын. Сүйткен әке мінезмен қалайша санаспады екен ұлы. Әттең, аңғалдығай, шіркін әлде жастығы ма? Кішкентайынан аурушаңдығынан ба? Мұратындай жігерлі емес, нәзіктеу ержетіп еді. Қашаннан зарға тосқан бақытты күнін емін еркін қызықтағыппағанай. Қараңғалғыр Құдайдың. Бір қисайса ұзаққа созылар томырақтағаны бар. Нұрханның дос па дұшпан ба? Қасында айырмайды. Ішкі пікірін жасырмай, ақтарып салатыны қиын. Жақынның ұнамсыз қылығын жат деместен аяусыз әшкерлейтінін қайтерсің. Масқара қылғанда құттықтап келер ел жұртқа сырт айналып жүрмесін әлі. Басқа ауданда тұратын екі қызы келгенде үй ішіндегі көңілсіздік ізім қайым жоғалатындай. Әрі бала шағасымен қауыштап ғайнидің жүрегін алып шаттыққа бөленеді. Қуаныштан қыздарында да еш жоқ, сәби жақтан, шәби жатқан бөлмеге кіріп, жүздері жайран қағады. Күйеу балалар да жымыңдап, қайнаталарына батын қырамай, момаң қысықтап жүр. Керуетке теріс қарап жатып алған Нұрханның қабағы ашылғаны бүгін шығар, соңғы жұмада. Жиендерін тізесіне отырғызып, айналып толғанып, қанша ескеп сүйсе де мауқы басылар емес. Ренішін сейілткен балдырғандарды жанын ұзатпай ермек қылады. Желкілдей өскен жапырағына, жиендеріне емірене қарап, өздерінің алпыстан асқан тұңғыш рет мойындады. Аз ба көп пе адам баласының алпыс жыл жасауы. Көзімді жұмып өткеніме үңілсем көп сияқты. Көзімді ашып алдыма болжасам аз сияқты. Міне, қайда жатыр гәп. Кешегі қырғын соғыстан кәрі құртан қатын қалаш буыны бекімеген өзіндей тобандықтармен қосылып, колхозда күні-түні дамыл таппай еңбек етті. Жасын
ұзартып, 17-ге толмай майданға аттанды. Қанды шайқастың шет жағасында ғана көрді. Бел шеше енді-енді ұрысқа кіргенде жеңіске жеткен. Содан кейін отанның қиыршығы шекарасында қызмет етті. Бірақ туған жер қайда жүрсе де тартады да тұрады. Ұзақ мерзімді әскери қызметте қаларда демалысқа ауылға келген. Сол жылы қарт әкесі ғайниға қосып жіберді. Бұлардың әулетінде үлкеннің үй иесінің пікірі жаратқан иелерінің бұйрығындай қабылданатын. Қиын қыстау кездерінде ағайын туыстарының басы қосылып, жарты дәні бөле жейіп, менікі сенікі демей, дүние мүлкін ортада қашанда есіп жиғанша жадау болғанмен тату-тәтті ортада жүргенін біледі. Азамат атанғанда қара шаңырақтың қалыпсыққан дәстүрімен аттамады. Әке тілеуімен, ғайнимен қол ұстасып, міне 40 жылдан асты. Ғұмыр кешуде, атадан таралған берік салттың тамыры шіргені, әйтпесе ұлынығы не жосық ешқайсымен ақылдаспай үйленгені өз алдына жә көңілінің қалау делік, мұна саппастығын қалай санасасын. О заманда бұ заман әке тұрғанда қатарластары тұңғыштарының аты түгілі затын иемденуге қымсынатын еді ғой күні кеше. Екі жастың бірін жасамай, бүгінгілер неткен өзімшіл, неткен пасық. Талай жылды шалғайда өткізгенімен ата-бабаның көкейіне қонған, жөн жаралғысымен ғұрпынан жаңылған, тосы кемде кем жырақта жүргенімен ағайын туғаннан қол үзбе. Нұрханның ойын қыздары бөлді, қонақтың жиналғанын ескертті. Ортадағы столдың айналасында кісілерге лық толып, дөңгелек екі табаққа үйірме салынған, еттің буы бұрқырап, қазы қартаның иісі танау жарғандай. Нұрхан да төрге орындыққа жайғасып, бәкісін тазалап, асықпай ет турады. Ең алдымен жиендерін жарылқап, содан соң басқаларына ет мүшелерін бөле таратты. Ал дәмнен ауыз тиіңіздер деді. Майланған қолдарын ақ сүлгімен сүртіп жатып, алыстан балалар кеп қалған екен. Солардың құрметіне сендер де бірге болсын деп шақырдық. Бұлар өзі көп мазаламайды, анда-санда соғады деп, бүгінгідей бірігіп келмейтін. Осылай әке-шешелеріңді сыйлап өтсеңдер, ендігі шақта не керек бізге, ештеңе де керек емес. Тілектер легі жалғасып, ара-тұра ән шырқалды, домбыра тартылды. Бірте-бірте Нұрханның маңдайы жіпсіді. Ас бөлмесімен екі арада жүрген Саят әке қабағындағы өзгерісті байқаған сайын қимылы ширақтап жүзі жадырады. Сөз кезегі үлкен жездесіне тигенде шеткі орындыққа маңғаздана асықпай жайғасқан. Немерелеріңіздің бауы берік болсын, бізде ести сала дереу асықтық осылай қарай. Мынау көрімдігіңіз, төс қалтасынан суырып төрге ұсына берді, көк конверті. Қажеті жоқ маған ештеңенің де. Бер әне өздеріне. Нұрхан қолын да созбады. Отырғандар бір түрлі ыңғайсызданып, бөлмені тыныштық бөледі. Ей, оған емес, әкелші деді. Иесінай, несінай, ғайни зайыбының оқыстау естілген сөздерін жуып шайғанымен мұнысы шашыраңқы кезеңкілікті шықты. Жоғарда қалқи тұрып қалған конверттің иесін күйеу баласын аяп, жалма-жан орыннан қозғалған, белі құрғыр, қайтадан сылқ еткізіп, соза бергенде білегін де көтертпеді. Әлде кім конвертті алдына тастады әйтеуір. Сендер тамақ алыңдар, демдерің. Ішіне бүккен қысына бұрылған Нұрхан ештеңеде болмағандай әңгімені мүлдем бөлек арнаға бұрды. Отырғандар қабырғаның жоғарғы тұсына мойын созды. Рамаланған әйнектің астындағы газеттің қиындылары сарғайған ескіріпті. Сонау 50-ші жылдары еліміздің жоғарғы советінде депутат боп ұсынылған, сайланғаны жөнінде өзінің өмірінен жазылған мақалалар, атақты қоғам қайраткерлерімен түскен суреттер де бар ішінде. Тағдырының ең мазмұнды, ең мәнді шағынан хабардар еткендей анау газеттің бетіндегі көмекті тартқан жазулар. Сонда қалайша деп қалды кіші күйеу бала. Кітап қылып па әлде? Жоқ, мына газеттің дәл өзінде етіп, жаңтарсаңдарда жеткілікті. Жә, ретіне қарай көрерсіңдер оны. Неғып үндемейсіңдер, астан неге алмайсыңдар?
Ән айтыңдар, дүниеде не жаңалық болып жатыр осы? Әлгі әзірдегі жайсыздықты Нұрханның өзі сейілтіп отырғандар қайтадан көңіліне басты. Тек қана үлкен күйеудің өңі түңіреңкі, қайнатасының қолын қаққаны намысына тигендей міз бақпастан отыр. Жөндеп асты ішпеді, шайдың соңынан ала кетейікте басты машина рөліндегі сол болатын. Істің Насырға шаппауын тілеген қыздар тілдерін тістеп үнсіз келісті. Әуелде қонуға ұйғарған. Түннің бір уағында моторды қыздыруға әжептер уақыт кетті. Кішкентайларын орап қымтап шешелері берген түйіншіктерін кеулеріне ұстатқан екі қыз сілесоқ аттанды да табалдырықтан. Машинаға беттеген кеу баласын ғайни оңаша шақырып, Нұрханды ақтай сөйледі. Айналайын, бұл арада саған қатысы жоқ, дәнеңе жоқ. Ошалдың ашуы әлі басылмай жүрген. Қалай түсіндірейін? Әлгі баланың есімін өзі қойған. Сөйтсе келін мен ұл басқаша жазыпты куәлікке. Қырсық бұл содан басталған. Керек десең, немересіне әлі де үңіліп қарағанда емес. Қайтерсіңдер, сендер келген соң жібігені. Әйтпесе мүлдем қырын кеткен. Білесіңдер ғой қырсықтығын. Ғайнидің бетінен сүйіп құшақтай қоштасқан қыздары күйеу балалары басқаларының қолынан қысып мұңая кете берді. Төсекке шалқасынан түсіп төбеге тесілген Нұрханның аяқ жағында жантайған әйелі біразға шейін үнсіз жатты. «Әй» деді біраздан соң өктемінмен. «Осы сенің не ойлағаның бар? Қартайғаныңды неге мойындамайсың? Неге тіліңді тыймайсың? Балалардың көңіліне неге қарамайсың? Әкіреңдеуіңді доғарт. Милициялығыңды көрсетпе бұндай бұдан былай. Жөн жосықты сақта, орныңды біл. Өй, сорлау, тыныш жат. Нұрхан іргеге аунап түсті. Мені бәрібір жұмсарта алмайсың, әуреленбе. Жібейді екен деп миыңа кірмесін. Қолыма да ұстамаймын, кеудеме де қыспаймын. Әкесі екенін сездірді ғой. Өбектесін өздері. Маған енді ештеңенің де қажеті шамалы. Тек құлағыма тыныштық беріңдер, балалардың көңілі. Қарай көр, менің көңілімше, менің көңіліме неге қарамайды олар, а? Өй, сорлау, үлкенде деген, кішіге деген, үйіліп бүгілген сорлы. Бала емес, пәле туғандай болдым. Көз жасына болыққан баян, тұңғышына, қыстықтата. Бәрінен де кінәлі сен, папамның тілегін жеткізбедің. Қайдан білейін, саған ұқсас қояйын, саят самат деп ойламаған әуелде. Жартайдан асты, бізді көрсе теріс бұрлады. Басқасын санамағанда келімді кетімді кісілерден ет. Енді не істейік? Саяттың өңінен шарасыздық аңғарылды. Екі оттың ортасында жаны шырғандай соңғы мұнысымен елеп ескерер ешқайшы жоқ. Әкесі тас түйін келіншегі берекесіз әңгімесінің күні түні миын жиды. Апалары да ренжіп кетті. Шында бәріне кінәлі өзі. Барда куәлікті қайтадан жаздырды. Басқа еш амал жоқ деді баян. Жаңағыдай емес үні ширақ. Құндақтаулы сәбиін қыңқылдатып жылай берген соң омырауына тосты. Борс-борс емген нәресте көзін тарс жұмып рахаттанып жатыр. Бір сенің төңірегінде қан шашу, ал бұдан өзің хабарсызсың. Әй ботақанай, жарық дүниеге көзіңді ашып үлгермей. Апшымызды қуырдың-ау, өсе келе қайтесің, а? Мына босағадан аттағалы ата-ене тарапынан иненің жасауындай қағажу көрмеп едім. Қыстарындай аялап мәпелегенде тектен-тек қарашы күнәға белшемізден батқанымызды. Әсіресе мамамызды қатты жүдеттік балапан, ішінен тынып әрең жүр. Саяттың жуастығай, тым құрса айтпайма, папамның сәкен деп атағанын көзіне құбыжықта елестейтін шығырман папамның келгенінен бері сені бауырына бас, бірде ескемеді балапан. Жергілікті селолық советке саятты әлденеше рет жібергенмен түкте маңдатпады. Біресе ешкім жоқ, біресе кейін келдейді, біресе ауданға кетіпті деген тәрізді сылтаумен оралды. Әлде соқпайма, барғаны өтірік пе, баян кейінгі кезде секемдене бастады. Жай қойшы енді деп тыйып тастаған келіншегінің кезекті сұрағын аяқтатпай, қағазға жазылады, бітті, түзетудің де қажеті жоқ, басымды қатырма. Қосылғалы жарынан мұндай тұртпайлықты аңғармаған, басымды қатырма дегені маңдайынан таспен соққанындай әсер етті.
Ал кеп жыласын оңашады. Онсыз да қамыққан көңілі одан әрі әрмен босап, ұзақ солқылдатты. Ұрысу табиғатына жат, тіпті әлдекімнің жәбірлегеніне жауап беруге қымсынатын. Саяттан дөрекі сөз естігені санасына сыйсаншы. Сүйкімді сәбиі де алаңдандырып, ренішін тараптады. Немересін күн аралата тұзды суға шомылдыруға, боптыраған денесінің қойдың майымен сылап сипауға әбден көндіккен енесінің іс-әрекетін самарқау балқып, өз үйінің тірлігінде өзі жатырқай береді. Бөтен кісіден оқшауланып, бөлмесінен шықпайды. Атасы да бәз баяғыдай томаға тұйық. Саят жұмысқа ерте кетіп кеш қайтады. Ештеңемен шаруасы жоқ. Қыстың ызғары да соғалпы. Жуырманда бетінің әрі қайтар шырайы аңғарылмайды. Орталық жылу жүйесін қосылғалы төрт үйдің іші қоңыр салқын. Кішкентайға салқын тимесін деп электр пешін қосқан. Өткендегі ойын жүзеге тезірек асыруға тырысқан баян куәлікті өзі ауыстырып алуға ұйғарды. Күннің ашық райын пайдаланып далаға шыққан. Бұлардың совхозы етек жеңі кең алқапта орналасқан. Көшелері ұзын. Екінші шетіне жетіп болмайсың. Көптен жаяу жүрмеген. Әрі күртік қарға түсе беріп әбден тыйтын қырады. Бірен саран қарсы ұшырасқандар бас езесіп өтті. Көбін танымайды. Бұйымтайыңызды айтыңыз, мынаны өзгертіп берсеңіз. Баян куәлікті столдың үстіне тастай салып, шашын ақ селеу салған байсалды әйел. Түсінбеймін, неге сонша бәрібір емес пе? Жо-жоқ, бәрібір емес. Көмектесіңізші, кешіктіңдер, тіркеліп кеткелі қай заман куәліктің? Үкіметтің мөрі мен қағазы ойыншық емес. Сіз атамды танисыз ба? О кісіге ұнамайды бұл есім. О кісінің көңілін қалдыруға хақымыз жоқ. Көмектесіңізші Құдай үшін. Неге ұнамайды? Самат қандай жақсы. Бүгін қабылдамаса ертең ұнатар. Ренжіме қызым, қолымнан келмейді. Ту неге сонша қапаланасың? Кейін Сәкен де туар дүниеге жас емессің бе? Баласының куәлігін ақ қағазға орап төсіне тықты. Манағыдай емес, жел үріп сырма борандатып тұр. Ақша қар әппақ әлемнің үстінде мыңдаған жылан ирелеңдейді. Ысылықтаған демдеріне шейін санаулары тесеріп, пальтосының етегін артқа сыра, нақ алдынан соққан суық жел дес берер емес. Қойны қоншынан сумаңдаты кіріп, өне бойын діріл билей жөнелді. Түпіт шәлесін маңдайына түсіңкірей, орап, жағасын қымтанды. Бұл не деген ұзақ жол? Үйі қоз ұшында әрең бұрап, жақындатар емес. Туған ауылындағыдай, жан жағында қалың жынысы жоқ, жалаң төскейде орын тепкен жаңа мекен жайының ыстық суығына әлі көндіге қоймағаннан ба. Азынаған жел соқты, мейірімсіз көрінді. Төңіректе қатыгезденіп, жер көкті аласырып жайлап барады. Әттеген ай деді іштей, өзі де өкініп. Мұншалықты күрделі екенін кім біліпті? Оп-оңай шешілетін жайттың әуре сарсанға салғанын. Жаңалықты тоғыз ай тосқанда ұл тауып, өзін тіршіліктің әміршісінде сезінгенде болымсыз нәрседен осынша қиналармын деп беді сірә. Мойындағаны дұрыс, атасы оқыс мінез танытпаса, анау сәбейіне басқа да еңшілік етер жандар бар екенін әлі де ұқпауы. Тіпті ұққаны да шамалы, тек қана өне бойынан қаһар төгілген анау атасының алдындағы айыбын өтеуге құлшынысы анық. Атаның айбатынан да өзінен де жүктелер көптеген талап тілектің жасырынғанын түйсінген сайын саятқа заланады. Жуастықтың да шегі бар емес пе деп құрсын мұндай момақандығы. Дүниеде бала тапқан жалғыз соның әйеліндей ақ ыржаңдаған түрі жаман еді со жолы. Сенің айтқаның заң деп қипалақтағаны құрсын. Қуаныштан не айтып, не қойғанын естімеп пе еді. Баяның кеудесі сыздады. Шамадан тыс келшкенін болжап, алдымен тездетті. Тағы да опылай малтығып, пимасын қоншығына толтыра, еріген қардан балтырлары аяғына жиесіне дейін тіктенді. Тұла бойы мұздап, қашан еге жеткенше асыққанмен, қыс бойы аттап баспағанында жүрегі өнбей қойды. Жүргені өнбей қойды. Белі төмен тартып, удай ашыған соң сәл тыныспаған. Сырма боран үстемелей үрлеп, кеңістік атаулыны әлде қайда көшіріп жібергендей, тым ашулы, тым атуынды. Төбе-төбе қар
үйінділер де әр тұста қалқиып, анадайдан көзге шалынды. Сырғанақ тепкен балалардың боранды да аязы да елейтін шамалар жоқ. Ұзақ аялдадың ғой, енесі дереу қолына сыпырғыш ұстатты. Күл құлғаннан саусымен тез шеш пимаңды, пальтоңды. Шырағым-ау, қарға ұнағансың ба не? Ештеңе. Баян есіктің түбіндегі орындыққа отыра кетті. Ештеңе де бітірмедім, текке барыппын, жасамай қойды. Тәйірі, деп қыңқ етпе. Ғайнидің дауысы жарқын-жарқын шығады. Анау жаңалықты қарасаңшы сен. Ақ түйенің қарны ақтарылды. Бәсе, неше жерден тас болса да қалай төзер екен деп ойлағанмын. Құдай-ау, тірі жан жас балаға шыдар ма екен әсте. Баян ортаңғы бөлмеге шапшаңдай басып әрең тоқтады. Есіктің әйнегінен көріп тұр. Атасы Саматты құшақтап әуендетіп жүр. Ерсілі қарсылы. Емірене ескеп қояды. Патша бола ғой, біздің дана бала ғой. Біз жұбанышым, мейлі Саматақ болшы, Құдай жолын оңғарса. Сәкен де келер күні ертең. Айналайын патшадан, айналайын Саматтан, айналайын дейді атасы. Үйдің ішіне сәуле жүгіріп, Баянның еңсесі биіктеді. Мерейі тасып, бал бұл жанған жүзінен лезде шаттық лебі есті. Манағы бейтаныс әйел мен атасының ақылдасқандай-ақ, сәкенде келер деген сөздерінің бірегей шыққанын жақсылыққа жорыды. Тұңғыш рет келін екенін және кімнің ел жұртына беделді жерлестерінің мақтанышына айналғанымен тентектеу атаның келіні екенін көкейіне түйді. Көлгөсір мейірімі ерлігінде енді тындырған сияқты, өзінің ана екені де қазір ғана сезіп білгендей. Қайненесі үнсіз жымаңдайды. Қалайша қасына жақындап көкірегіне басып сүйгенін аңғармады. Жіп-жіңішке сүйектері арбиған салалы саусақтары шашынан сипайды. Иығынан ауыр жүк түсіп, тұла бойы жеңілдеп сала берді Баянның. Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.